Екі жыл бұрын жүздеген семейлікті сан соқтырып кеткен Нұр Қаржы пирамидасын ұйымдастырушыларға қатысты 4 айға созылған атышулы сот процесі аяқталды. Олардың бірі Нұрсұлтан, екеуі семейдің тұрғындарына қатысты сот үкімі заңды күшіне енді. Ал аяқтардың мойнында елдің 160 миллион теңгеден астам қаржысы бар. Екі жыл бұрын естеріңізде болса, семейде Нұр Қаржы пирамидасы жұмыс істеп талай адамды құрығына ілген еді. Пысықайлар біраз ақшаны жинап алған соң көзден ғайып болған. Басқа банктерден несие алып, қарызға батқан халық шу шығарды. Сонда ғана ел алданып қалғанын білген еді. Банктардан несие алып, сол несиенің 40-45% Нұр Қаржыға апарып беріп, солардан келісім шартқа отырып солармен. Олар 100% сол несиені төлеп береді, бірақ та олар сотталушылар ақшаны алған соң уәде беріп төлейміз деп, бірақ та алдап олардан ақшаларын алған соң 1-2 ай несиесін төлеп, қалған жылдардың несиелерін төлемей қалған ақшаны алды, өздері пайдаланып кеткен. Бір жылдан артық тергеу жүрді. Сот отырыстары да бірнеше рет өтіп, 4 айға созылды. 700-ге жуық тұрғынның 100-ден 1000 теңгеден бастап 2 миллионға дейін ақшасын алдап алғандарға қатысты сот үкімі енді заңды күшіне енді. Семей қаласы номер 2-ші соты мен биыл үлкен қылмыстық іс бітірілді. Нұр Қаржы, ТО Нұр Қаржыға байланысты. Оған 3 кісі айыпталып және сотталды. Және де ең алдысы 6 жыл 8 ай бас бостандығын айыру жазасына сотталды. Нұр Қаржы инвест бойынша айтып кету керек, ол іс бойынша 683 адам жәбірленуші ретінде өтті. Сотталған 3 адам ол Рымғали Смагулов Ахмадиев. Рымғали Смагулов Семей қаласының тұрғындары, Ахмадиев Астана қаласының тұрғыны. Рымғалиев Нұр Қаржының ұйымдастырушы, соны тіркеп, Смагулов пен Ахмадиевті өзіне жұмысқа алып, бірге тартып, үшеуі ақылдасып, осындай финансовый пирамида дейді, соны құрып, елдердің ақшасын жымқырған алдау арқылы. Сотқа талап арыз бергендердің өтінішін сот қанағаттандырып, сотталушылардан ақшаларын өндірту бойынша атқару парақтары шығарылып, сот орындаушыларына жіберіліп жатыр. Әзірге 130-дан астам адам сондай арыз түсірген. Өзгелері азаматтық тәртіпте талап арыз бере алады. Олар мемлекеттік баж төлеуден босатылады. Үкімнің көшірмесімен талап арызды жазып, азаматтық сотқа шағымданса, өздеріне келтірілген материалдық шығынды өндіре алады, дейді судья. Ал Нұр Қаржыға ақша қойып, арыздары сотта қаралмаса, онда полицияға жүгіну керек. Жәбірленушілерден әлі де түсіп жатқан арыздар бойынша тергеу жүріп жатыр. Жанат Тілеубайқызының айтуынша, пирамиданы ұйымдастырушының есепшоты бұғатталған, ондағы ақшадан жәбірленушілерге тиесілінің қайтару жұмыстары басталады. Нұргүл Садықова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.